Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Армысыздар. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Мемлекеттік қызмет жәрменкесінде қала тұрғындары барлық жергілікті атқарушы органдар өкілдерінен кеңес алуға мүмкіндік алды. Қаламызда қоқыстан тазалау акциясы атқарылуда. Экологтар мен еріктілер, қоғам белсенділері пәтерлер мен мектептерге барып, түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Қарағандылық тұрғындар Қазбек би аудандық мемлекеттік кірістер басқармасының ғимаратында жүректерін тексертті. Шахарымызда мемлекеттік қызмет жәрменкесі ұйымдастырылды. Қала тұрғындары барлық жергілікті атқарушы органдар өкілдерінен кеңес алуға мүмкіндік алды. Шараға қала әкімі Нұрлан Әубәкіров пен облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы Жандос Сәрсенов қатысты. Қала тұрғындары үшін бұл жәрменкенің берері көп болды. Келушілер шара барысында жер мәселесі, тұрғын үй, білім беру, коммуналдық шаруашылық, спорт, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар төңірегінде өздерін толғандырып жүрген сауалдары бойынша тиісті сала басшыларының қызметіне жүгініп ақыл кеңес алды. Өзіме білейін деп соны сұрадым. Сол кісілер түсіндірді. Бұл жәрменкенің маңызы өте жақсы екен. Жақсы сұхбат алдым. Рахмет. Осында жәрменкелер болып тұрса екен деп. Сондай-ақ жәрменкеге қатысқан мемлекеттік мекеме қызметкерлері келушілерді қазіргі кезде электронды жүйе бойынша көрсетілетін мемлекеттік қызмет түрлерімен таныстырып, электронды қолданбаны қолдану тәртібін түсіндірді. Шаһар әкімі Нұрлан Әубәкіров те қарқынды дамып келе жатқан елде адамдар заманауи технологиялық шешімдерді қолданулары тиіс екенін атап өтті. Қазіргі уақытта өздеріңіз білесіздер, мына электронды түрде көрсетілетін қызметтердің үлесін арттыру, елдерде мысалы көп мүмкіндік жасалған, олардың бірі электрондық сандық қолтаңбасы болса, көптеген мемлекеттік қызметтерді үйінде алуға болады, интернет болса. Ал енді көбісі сол электронды қолтаңбаны алмайды, сол арқылы жаңағы халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып арқылы, немесе мемлекеттік органдарға барып арқылы өздерінің уақыттарын жұмсап, бір ыңғайсыз, қолайсыз жағдайларды өздері пайдаланды. Сондықтан да бұл жердегі келесі бір мақсат осы экономикалық белсенді азаматтардың ішіне солардың арасында осы сандық қолтаңбаларды тарату, беру. Аталмыш жәрменкені қала әкімдігі мен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаменті бірігіп ұйымдастырып отыр. Мұндай шара алдағы уақытта да өз жалғасын таппақ. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүркітті ауылына экология департаментінің өкілдері аттанды. Мамандар су, ауа және топырақтың сынамаларын алуды көздеп отыр. Атқарылған жұмыстың нәтижесі бойынша сәйкесінше шаралар қолданылады. Облыс әкімдігі құзыретті органдармен бірлесе отырып, жағдайды жіті бақылауда ұстап отыр деп хабарлайды облыс әкімдігінің баспасөз қызметі. Еске сала кетейік, жаңалықтарымыздың кешегі санында Қарқаралы аудандағы улы газға тұншықтық деген халықтың жағдайы көрсетілген еді. Бүркітті елді мекеннің жұрты үш бірдей кәсіпорыннан төгілетін зиянды қалдықтардан аурушаң болғандарын айтқан. Тіпті малдарымыздан да айырыламыз ба деп қорқады мұндағы жұрт. Өйткені екі жылдың ішінде ауылда белгісіз індеттен 20-дан астам бас мал қырылыпты. Қаламызда қоқыстан тазалау акциясы атқарылуда. Экологтар мен еріктілер, қоғам белсенділері пәтерлер мен мектептерге барып, түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Акцияны ұйымдастырушылар 53-ші мектепте болып, оқушыларға көше тазалығын сақтау жолдарын баяндап берді. Аталмыш шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізілуде. Жергілікті әкімдіктің қолдауымен волонтерлар бір айдан астам уақыттан бері қала экологиясын жақсарту үшін халықты ақпараттандыру жұмыстарымен айналысып жүр. Онда еріктілер қоқыс көп жиналған аудандарда пәтерлерге барып, көпшілікке акцияның барысын түсіндіріп, сенбілік ұйымдастырады. Ал бүгін экологтар мен еріктілер 53-ші мектепте оқушыларға әр қоқыс түрін қандай жәшікке салу жайында айтып, парақшалар таратты. Бұл шараның мақсаты жалпы қоқысты қайда тастау керек, қоқыспен қалай әрбір қоқысты қайда тастау керектігін үйрету және де бұл кішкентай балаларға қазірден бастап үйретілген жөн. Кішкентай балалар болғандықтан оларға ойын түрде өткіземіз және де бізде ол жерде кукла болады және де біз қағаздарды таратамыз оларға түсінікті болу үшін.
қала тазалығын сақтау акциясын облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу мекемесі мен Эко-әлем компаниясы бірлесіп ұйымдастыруда. Бұл акция 4 ай бойына жалғаспақ. Мектеп мұғалімдері мұндай шара балалардың экологиялық білімін толықтыруға септігін тигізеді дейді. Өте маңызды ақпарат болды деп ойлаймын. Балалар қазір бірінші сыныптан бастап өздерінің бойларына өте маңызды ақпараттар сіңірді. Қоқысты қайда тастау керектігін, жерге айналамыздағы ортаны ластамау өздерінің бойларына сіңірді деп ойлаймын. Акцияны ұйымдастырушылар шара аясында көптеген мектептерді қамту жоспарлауда. Айтуынша, қаламыздың тазалығы тұрғындардың өзінің денсаулығы үшін ең басты қажетті дүние. Өткен сенбіде өткізілген сенбілікте 80-нен астам адам жиналған. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық тұрғындар Қазыбек би аудандық мемлекеттік кірістер басқармасының ғимаратында жүректерін тексертті. Себебі дүниежүзілік жүрек күніне орай мұнда акция өтіп жатыр. Бұл күні жұртшылыққа кардиолог мамандар кеңес беріп, қаралушылардың жүрегінің қалай соғып тұрғаны туралы айтып берді. Сондай ақ қанның құрамындағы холестерин мен қант деңгейін анықтап, қан қысымдарын да өлшеді. 74 удара. Это тоже замечательно. Очень хороший у вас показатель. Будьте здоровы. Так и надо. Акцияда номер 5-ші емхананың дәрігерлері тұрғындарға қан айналым жүйесі ауруларын ерте анықтау мен оның асқынуының алдын алу қажеттілігі туралы түсіндіріп, салауатты өмір салтын ұстануға шақырды. Бұдан бөлек Дамумент медициналық қосымшасын қалай пайдалану керектігін көрсетті. Оның көмегімен науқастар дәрігерді қабылдауға, жазылуға, үйге шақыруға және сараптама нәтижесін қадағалап отыруларына болады. Мемлекеттік кірістер департаментіне өз жұмысымен келген едім. Дәрігерлерді көріп тексерлейін дедім. Холестерин мөлшері де қан қысымы да ойдағыдай екен. Сондай ақ Дамумет қосымшасында түсіндіріп берді. Енді пайдаланатын боламын және туғандарыма да айтамын. Мұндай игі шараны салауатты өмір салт орталығы мен ТВ-кезе 4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бірігіп ұйымдастыруда. Мұндағы мақсат салауатты өмір салтын насихаттау, скринингтік тексеруден уақытылы өту қажеттілігі туралы азаматтарды ақпараттандыру болып табылады. Айта кету керек, мұндай акциялар Жезқазған мен Балқаш қалаларында және аудандарда да жүргізілуде. Акциямыздың ең басты мақсаты, яғни халық арасында инфаркт, сондай ауру, инфаркт, яғни жүрек ауруына байланысты мәліметтерді көбейту деп айтуға болады. Өз денсаулығына көп көңіл бөлсін деген мақсатпен жүргізіп жатырмыз. Бір сөзбен айтқанда, жұдырықта жүрекке де ерекше күтім керек. Спирттік ішімдіктен, темекіден, майлы тағамдардан бас тартып, кез келген стресске бой алдырмасаңыз және күніне 30 минуттай таза ауада серуендесеңіз, осының өзі жүрек жұмысын біраз жеңілдетеді, дейді мамандар. Айжырқын Сисен, Шалқыр Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың оңтүстік-шығыс полиция бөлімінің қызметкерлері тексеріс кезінде заңсыз жалға берілген 10 пәтер мен көші-қон заңнамасын бұзған 100-ден астам тұлғаларды анықтады. Шаһарда участок республикалық жедел алдын алу науқаны өз жұмысын бастады. Тәртіп сақшылары арнайы ішкі істер органдарында тіркеуде тұрған азаматтардың баспаналары мен тұрмыс жағдайын бақылап қайтты. Жедел алдын алу жұмысы барысында жергілікті атқарушы орган өкілдерінен арнайы топ жасақталды. Олар 5000-нан астам пәтер мен жеке үйлерді тексерді. Оның ішінде 100-ден астам жалға берілген пәтерлерді аралау жұмысы жүргізілді. Тексеріс нәтижесінде заңсыз жалға берілген 10 пәтер анықталып, бірден есепке алынды. Сондай-ақ есепте тұрған тұлғалар, шетелдік азаматтар мен азаматтық қару иелері де тексерілді. Нәтижесінде көші-қон заңнамасын бұзған 126 азамат анықталды. 300-ге тарта ішкі істер органының есімде тұрған тұлғалар тексерілді. Тексеріс барысында 30 тұлға есепке қойылды. Сондай-ақ 200-ге тарта шетел азаматтары тексеріс жүргізілді. Тексеріс барысында көші-қон заңнамасын бұзған 126 азаматқа әкімшілік хаттама толтырылды. Аталған жедел профилактикалық іс-шара 2018 жылдың 5-ші желтоқсанға дейін жүргізілді. Жедел алдын алу жұмысының мақсаты әкімшілік аумақтағы қылмыстардың алдын алу мен қылмыстық фактілерді болдырмау. Сондай-ақ халық арасында азаматтармен сенімді қарым-қатынас орнатуға мүмкіндік береді. Оңтүстік шығыс полиция бөлімінің қызметкерлері қала тұрғындарына жеке мүлкіне сақ болуға және құқық бұзушылықтың алдын алуға шақырады. Шолпан Амантай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандылық шахтер Петропавлдық Қызылжар футбол клубынан 2-1 есебімен жеңіліп, премьер-лиганың төменгі сатысына түсіп қалды. Кеше ел біріншілік аясында сырт алаңда ойнаған жерлестеріміз аса маңызды ұпайлардан айырылып қалды. Кездесу тартыс өтті. Ойынның алғашқы жартысында алаң иелері шабуыл жасап баққанмен Қызылжар клубының ойыншылары қолайлы сәтті табалмады. Алайда екінші таймда петропавлдық легионер Мамаду Сесей алғашқы голды салды. Одан кейін кеншілер командасы шабуылға шықты. Олар бірнеше қауіп сәттер туғызып, ақырында Геворг Наджарян айып добын қақпаға енгізді. Шахтер ойыншыларында есепті еселеуге бірнеше мүмкіндік болды. Қарсыластар қақпасын бетке алған Оралхан Өміртайып екі сәтте де қорғаушыларға тап болып, доптан айырылып қалды. Ал ойынның 90-шы минутында Қызылжар футболшылар есепті 2-1-ге жеткізді. Менің ойымша біздің команда ойын кезінде жақсы ұйымдаса білді, бірақ матчтың соңғы жағында шашырап кетті. Мен өз командамызға сараптама жасай алмаймын, өз ойыншыларымды ренжітіп алармын. Ал Қызылжар ойыншыларын жеңістермен құттықтаймын. Екінші таймда қақпамызға гол өткізіп алдық. Қарсыластар да қақпаның ашық қалғанын пайдаланып, шабуылды үдете түсті. Дегенмен біздің ойыншылар да жедел қимылдап, жеңіс біздің пайдамызға шешілді. Мен Петропавл командасын жақтаған жанкүйерлерге рахметімді айтамын. Шахтер келесі кездесуін Қарағанда 42-тің 30-ында өткізеді. Онда жерлестеріміз өз алаңында Ақжайық командасымен сағат 15:00-де ойнайды. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.